Сондай-ақ елбасы дербес білім беру мекемелерінің жоғары қамқоршылық кеңесінің отырысына қатысты. Жиында Назарбаев университеті, Назарбаев зияткерлік мектептері мен Назарбаев қорын дамыту мәселелері қаралды. Сондай-ақ оқу орындарына құжат тапсыратын талапкерлер санын көбейтіп, қамқоршылық кеңесінің жаңа құрамын жасақтау жайы да сөз болды. Президент ғылыми зерттеу үдерісін дамытып, университеттің халықаралық байланыстар аясын кеңейтудің маңызы зор екенін айтты. За 7 лет работы, как я уже говорил, университет достиг значительных успехов. Дипломы получили порядка уже 2000 человек. Разворачивается сейчас научно-исследовательская работа. Расширяется международное сотрудничество нашего университета. Эффективно функционирует сеть из 20 интеллектуальных школ, которые мы за эти годы построили. 100% их выпускники поступают в вузы, как в стране, так и за рубежом. Из них более 90% обладателей государственных и университетских грантов. Чтобы придать новый импульс нашему университету и интеллектуальным школам, нам необходимо актуализировать их стратегии дальше, как мы будем работать.